Продолжаем наше утро. Напомню, что сегодня у нас в студии ученики, воспитанники школы Назарбаев интеллектуальной школы, которые mm-hmm. сегодня пришли рассказать нам о проекте «Туған елге тағзым». Туған елге әрдайым тағзым ету жүріп, бұл әр перзенттің міндеті деп білеміз. Бұл тек ана елбасымыздың рухани жаңғыру бағдарламасы аясында ғана қалып қоймай, әр перзент өзінің еліне жеріне әрдайым тағзым ететін патриот болып өсе берсе, біздің еліміздің ертеңі де керемет болмай ма? Сондықтан неке осындай жастармен біз бүгінгі таңғы бағдарламамызды бастап отырмыз. Сұхбатымызды ары қарай жалғастырсақ. Ну что ж, вопрос такой. Скажите, пожалуйста, вот что для вас этот проект значит? Вот в первую очередь, как для каждого казахстанца, это в первую очередь патриотизм. Что еще для вас это значит? Біз үшін әрине осы бағдарлама патриоттық сезімді ояту және басқа тарихи жерлерді зерттеу болып қалады. Сондықтан осы экспедиция барысында біз әр оқушының бойында патриоттық сезімі оянды деп ойлаймыз. Және де осы бағдарлама біз үшін, тек қана біз үшін емес, алдыңғы ұрпақ үшін өте үлкен рөл атқарады деп ойлаймыз. Себебі әр бала өз туған елінің, өз туған жерінің тарихын және тарихын білу керек деп ойлаймын. Сондықтан осы бағдарлама өте үлкен рөл атқарады біз үшін. Негізінде бұл жоба өлкетанымдық болғандықтан біздің әрбіреуіміз үшін бұл ерекше орын алды. Осының арқасында біз көптеген тарихи ескерткіштерді көзімізбен ғана көріп емес, қолымызбен де ұстай алдық. Негізінде Әділбекпен толықтай келісемін. Жалпы сіздер күтпеген, сіздер ойламаған жәдігерлерді көрдіңіздер ма сол жақтан? Мысалы, қайсысы ең басты естеріңізге қалды? Бізде есте қалған ол менің ойымша ол тауға шығу. Себебі біз әртүрлі әдемі орындарды көрдік, және сонымен қатар өзімізден әртүрлі жағдайларды кештік, үлкен биік шыңдарға шықтық, және де өз көзімізбен, өз қолымызбен таудағы қарды көрдік, және де өз қолмен ұстадық. Демек, табиғаты есіңізде қалды сіздің, ә? Керемет сол табиғат. Енді Павлодар қаласында күнде тауға шығып жатқан жоқпыз, ә? Жасыратын жоқ, Баянауылға барған кезде шықпасақ. Мне кажется, заниматься этим проектом было, так скажем, много желающих, но прошло, наверное, какой-то отбор все-таки, да? Тех учеников, которые вот сейчас сидят у нас в студии. Скажите, пожалуйста, как это все проходило? Бізде Назарбаев зияткерлік мектептерінде шаңырақ жүйесі бар. Яғни сынып деп сақталмайды, оқушылар екі сынып бірігіп шаңырақ, бір шаңырақты құрайды. Сондай үздік шаңырақтың оқушыларын іріктеп, маған осы Әділбек, Жайнагүл, Асайын және тағы да басқа біз 11 оқушы құрамымен бардық Тараз қаласына. Шаңырақтар бірігіп әулет болдық дейсіз ғой? Әулет болдық. Бұл шаңырақты, яғни білім жағынан, қоғамдық жұмыстарға қосқан үлесі жағынан, жалпы бір оқу жылындағы көрсеткіштері негізінде іріктелген оқушылармен бардық. Мы знаем, что сейчас вас, эстафету вашу подхватят ваши же, так скажем, коллеги, ваши же соклассники, тоже ученики Назарбаев интеллектуальной школы, которые тоже будут рассказывать о своей теме. Хотелось бы сейчас по традиции услышать от вас утреннее пожелание нашим телезрителям. Барых, балдарых тарға, күндеріңіз сәтті өтіп өтсін деп тілейміз. Және алдыңғы Экспода барып келіп, осы Қазақстанның тарихын зерттеп келіңіз деп тілейміз. Құрметті Павлодар қаласының және облысының қонақтары, жаздарыңыз жайлы, күндеріңіз сәтті өтсін. Әр атқан таңдарыңыз біздің ертіс таңымен басталсын. Тамаша. Құрметті павлодарлық тұрғындар, сіздерге тілейтінім күндеріңіз сәтті өтсін, және де болашақта экспо және біз сияқты Тараз қаласына баруға тілектеспін. Құрметті
Павлодар тұрғындары, күндеріңіз тағы сәтті өтсін, және жайна гүл қайындай, Тараз қаласына барып келіңіздер, тарихты зерттеңіздер. Тауға шығыңыздар дейсіз. Замечательно. Мы благодарим вас за то, что уделили нам свое драгоценное время, пришли к нам в эфир и, конечно же, рассказали о этом замечательном проекте. Ну, а мы сейчас прервемся на мультфильм для наших маленьких телезрителей, мультфильм в эфире Ертастана. Продолжаем наш утренний эфир. И сейчас, конечно же, хотелось бы предоставить, наверное, эстафету ролику по нашей сегодняшней теме, связанной с проектом «Туған елге тағзым». И представляем вашему вниманию этот ролик. Я, қадырлы көрермендер, арнамыздан алыстамаңыздар. Ертістің бағдарламасы жалғасуда. Қазір шағын бейне роликке кезек береміз. Ну что ж, доброе утро всем тем, кто только что проснулся и начал этот день вместе с нами. Мы продолжаем наш утренний эфир. Я напомню, что сегодня наша тема звучит так. Талантливые ребята сегодня к нам пришли. И, конечно же, хотелось бы с ними сегодня познакомить вас, уважаемые телезрители. Сегодня педагог Светлана Тулигеновна Назарбаев интеллектуальной школы, а также, я бы сказал, юные послы, ребята, которые ездили на экспо благодаря усилиям родителей и, конечно же, учеников Назарбаев интеллектуальной школы. Это Самал, Мирхат, Аида и Маша. Доброе утро.
Қайырлы таң. Бұл жерде бір қоса кететінім, Ринат, ата-аналарына сондай бір аса күш түсірмеген бұл жолы бұл балалар жаңа елші деп жатырмыз ғой, жас елшілер болып, экспо қарсаңында өздері саяхатқа шығып жүрген кезде, жалпы туристік сапарларға шығып жүрген кезде, Назарбаев зияткерлік мектебі қайырымдылық шарасын ұйымдастырып, арнайы бір қаржы жинап, және оған Халық банкі демеуші болып қосылып, бұл балаларды әр жерден өте жақсы оқитын, талантты, өнерлі балалардың басын қосып, біздің облыстың атынан жіберген. Екен, жаңаға саяхаттауға солай ғой. Ал енді толығырақ айта отырсақ, бұл іс-шара қалай басталды, бұл идея қайдан келді? Самоглавная цель. Да. Енді осы жазғы демалысты әрқайсымыз бір ерекше күтетін мезгілдің бірі ғой. Сондықтан балалар тіпті оны қуанышпен күтеді. Сондықтан осы балалардың жазғы демалысын бір ерекше ұмытылмастай сәтте өткізетіндей, әр баланың арманы осы біздің Павлодар өңірінің балаларының осы арманын Назарбаев зияткерлік мектептері арман іске асырды. Маусым айының осы 19-шы және 23-ші аралығында Астана қаласында Назарбаев зияткерлік мектептерінің ұйымдастыруымен жазғы мектеп экспоның жас елшілер атты жазғы мектеп жұмысы бастала кетті. Сол экспо жұмысына қатысуға біздің өңірден әр алуан аудандардан біздің осы балалар барып келді. Енді бұл іс-шараның негізгі мақсаты Назарбаев зияткерлік мектептерінің осы дарынды көп балалы отбасын балаларының осы жазғы демалыстарын ұмытылмастай өткізу болған болатын. Енді Назарбаев зияткерлік мектептері бар күш қуатын жігерін салды осы шараларды өткізуге. Бұл шараның барысында жазғы мектептің барысында тек қана экспо көрмесін аралау тамашалау ғана болған жоқ, сонымен қатар көп мәдени орталықтарды аралау болды. Енді өз әсерлерін балалар өзі қазір айта кетер. Енді мен ойлаймын, осы Назарбаев зияткерлік мектептерінің балалары осы балалардың экспоға баратын билеттері, одан кейін жол ақысын жыл бойы бірнеше мәрте қайырымдылық жәрмеңкелерін жасап, сол түскен қаражаттан осы балалардың осы жазғы демалыстарын көтерді. Онымен қатар басты демеуші болған Халық банкі бізге басты демеуші болды. Енді балалар өз әсерін айта жатар. Иә. Қалай көңіл күй, қандай көңіл күйде болдыңыздар? Жалпы сапарларыңыз қалай болды? Жазғы демалыстарыңыз қалай өтті? Бөлісе отырсаңыздар. Өте тамаша. Біз Экспо 2017 көрмесіне барып, Қазақстан павильонына және басқа да елдердің павильондарына барып тамашаладық. Ерекше әсер қалдырған ол әрине біздің еліміздің павильоны. Ол 8 қабатты. Әртүрлі, әр қабатта әртүрлі энергиялардың жалпы бізге өте ұнады. Тамаша. Және де біз көптеген мәдени орталықтарға барып, өзіміздің мәдени байлығымызды одан әрі байыттық деп ойлаймын. Мен мысалға маған қатты ұнағаны Сәкен Сейфуллин атамыздың мұражайына бардық. Сол жерде Сәкен Сейфуллиннің жалпы өмір баянымен, оның бүкіл заттарымен, тұтынған ұстаған заттарымен сонымен таныстық. Және де әрине ең қатты ұнағаны осының ішінде экспо көрмесі. Маша, что тебе запомнилось, что понравилось? Мне очень понравился музей вооруженных сил. Я узнала историю о наших предках, как они воевали. Я посмотрела, какие использовали они оружие. Также, конечно же, очень сильно понравилось экспо, потому что это было самое главное. Я мечтала туда попасть, потому что все о нем так говорили. И вот я всегда хотела... Блин, мама, когда мы уже поедем на экспо? И вот здесь выпала мне такая честь поехать на него. Мне очень там сильно понравилось. Мне понравился павильон Африки, Казахстана, России, Малайзии. Тамаша. Әрине, бізге экспо көрмесі біздің жүрегімізде көптеген естеліктерді қалдырды. Бірақ өзім жеке басымда тайға таңба басқандай естелік қалдырған ол... естелік қалдырған ол жастар театрында өткен Абай трагедиясы болды. Шынымды айтсам, мен ондай талантты актерлар мен сондай эмоцияға толы қойылымды көремін деп ойлағанда емеспін, арманда мақты біл. Және де оны көргенім үшін өте қатты қуаныштымын.
Осындай армандарымызды орындаған үшін рахмет айтқым келеді әрине Назарбаев зияткерлік мектептеріне де, Халық банкіне де. Өзіңіз қай жақтың, қай ауданнан? Мен Қашыр ауданы, Қызылтаң деген мектептен. Сіздерге хабар түсті, сонда Назарбаев зияткерлік мектебі қаржы жинастырыпты, сонда акцияның арқасында сіздер экспоға барасыздар. Қандай көңіл күйде сонда болдыңыз ең бірінші сол хабарды естігенде? Керемет көңіл күй. Бәрімізге ортақ сұрақ. Себебі мен негізі ол 2014 жылдан бастап алғаннан кейін негізі өзім арманда болды экспо көрмесіне бару деген. Одан кейін бізге хабарласып, сізді осылай таңдаулы 5 бала барады дегеннен кейін шын жүрекпен қуандық. Себебі біздің енді біз дарынды бала болғаннан кейін бізге осындай мүмкіндік бергеніне өте алғысымыз шексіз. Одан әрі дарынымызды ұштап, одан әрі сабақты жақсы оқуға сөз береміз ғой, иә? Иә. Замечательно. Ну что ж, сейчас я хотел бы вот вы поделились своими впечатлениями, чтобы наши телезрители сами воочию увидели тоже небольшой видеоролик, связанный с вашей поездкой. Давайте посмотрим. Хорошо. Ну что ж, уважаемые телезрители, мы продолжаем наш эфир. И, конечно же, я напомню, что сегодня у нас в студии замечательные гости, которые, конечно же, воочию смогли увидеть Всемирную выставку Экспо и познакомиться с достопримечательностями Астаны в рамках одной из, я бы сказал, потрясающих акций, которая дала возможность детям увидеть, естественно, нашу столицу. Ну что ж, я знаю, что вы приняли активное участие в закрытии. Расскажите, пожалуйста, что вы делали на закрытии? Мен барлық республикамыздың түпкірінен келген барлық оқушылардың атынан алғысымды білдіріп сөз сөйледім. Одан кейін бізде бала дауысы 2016 жылғы бала дауысының гран-при иегерлері Мерхат пен Маша екеуі жабылу салтанатында ән салды. А что вы пели? Мүмкін қазір орындап береміз көрермендерімізге. Дайынбыз ба? Дайынбыз. Ал кеттік ән тыңдайық онда қонақ кәде. Жас дәуренің жалында айналарман ағымға ағымға биле-биле жастық шақ шалқып тасар шағында. Шат көңілім басылмай, аққу арман асылдай асылдай, ағып төсер аспаннан, жас дәуренім жасындай жасындай. Кел билейік, кел достар қордастар, кел билейік, заманда сырластар. Қосыл құрбым күйгесен, күйгесен. Биле жастық, билесен, билесен, бір жасайық, кем достар құрдыстар. Сырласайық замандас, сырластар. Замечательно, браво! Көрермендердің де ұйқы ашылған сияқты, өздеріңіздің де ұйқыларыңыз ашылған сияқты. Әрине, әншіге таңда ән айту деген ұйқыдан тұрып қиынырақ дегенмен балапандарымыздың дауысы ашылып берген. Сәттілік тілейміз. Өнерлі бөрендер шынымен де біздің облысымыздың мақтанышы бұл балалар мінекей. Ал енді Светлана Төлегенқызы, өзіңізден арнайы сұрағымыз келіп отыр, бұнда қанша қаражат жиналды және барлығына жете алды ма осы балалардың? Түгелі кірді ғой ішіне, жолы, тамағы, ешқандай қиын кедергілерді туындаған жоқ па?
енді біршама қаражат жиналды. Ол жаңағы айтып кеттім ғой, балалардың жол ақысы, жол төлемі, одан кейін жаңағы 5 күндік сонда балалар тегін тамақ ішті. Сосын осы Астана қаласында міне мәдени орталықтарында барлығысы барған орталықтарда барлығы тегін болды бұл балаларға. Одан кейін және міне біздің Назарбаев зияткерлік мектебінің дербес білім беру ұйымының төрайымы Күләш Шымшединова және Астана қаласының халық банкінің филиалының директоры Жанар Рахимова атты азаматтар осы балаларға экспо тарту деген сыйлықтар жасаған болатын. Ол жаңағы рюкзактар, рюкзактың ішінде барлық осы жаңа оқуға арналған құралдар, одан кейін спорттық киімдер, балалардың үстерінде отырған міне осындай арнайы киімдер, бас киімдер болды. Сонымен қатар халық банк тағы да қосымша өздері демеушілік жасап тағы балаларға сыйлықтарын жасады. Ерекше тағы бір айта кететін жайт, ол міне ұлттық елбасымыздың кітапханасына барғанда сол жерде балаларды өте сондай жылы шаймен қарсы алып кітапхана директоры бұл балаларға тағы арнайы тартулар тартылған болатын. Энциклопедиялар екі тілде болды балаларға. Енді керемет. Мен ойым енді бұл жағдайда енді қаражаттың басты несі айтылмаса да, ең басты ниет қой. Дұрыс айтасыз. Балаларға арналған ниет. Не ораза Рамазан айы ішінде, оның ішінде бүгін міне ораза айт, барлық күллі мұсылман қауымды құттықтаймыз. Осындай балалардың осындай шара аясында барып, жақсы істі көрмекке дейді ғой, жақсы істерді көріп, барып танысып, өз көздерімен көріп, ләззат алып келуінің өзі әрине болашаққа бұл балалардың сенімін нығайтады ғой. Әрине. Елбасымыздың осы дарынды балаларға арнаған бір игі істерінің бірі ғой. Қайырымдылықты әрдайым қайырымдылық ашық алақанмен жүреді дейді. Дұрыс, дұрыс. Оның басты қызметі беру дейді. Ал енді осы жалпы экспо-дан кейін, экспоға дейінгі өздеріңізді, одан кейін экспоға барып көріп келгеннен кейінгі өздеріңізге есеп бердіңіздер ме? Не, қандай мақсат енді алдарыңызға қойып отырсыздар? Одан әрі биік шыңдарға өзімізді жетелеп, әрине ол бізге осындай сенім артқаннан кейін әрі қарай алдыға қарай жылжығымыз келеді. Себебі біздің елбасымыздың жастарға деген қойған талабы, сенімі және қолдауы әсіресе. Тек сабағыңды жақсы оқысаң болды ғой, қолдау бар, иә? Иә. Өздеріңіздің сыныптастарыңызға сабақ үлгерімі нашарлау болып жүрген, ештеңені түсіне қоймай жүрген достарыңызға не айтар едіңіздер? Әрине бәрі білімнің арқасы деп ойлаймын. Себебі білімді адам ол ең қазіргі заманауи өмірде ол ең биікте тұрған адам дейді. Ең бақытты адам дейді. Жалпы осы экспо көрмесіне барып келгеннен кейін кірген бетте өзіңнің еліңе, жеріңе деген сүйіспеншілік сезімін, патриоттық сезіміз одан әрі өрлей түсті. Және елімізге деген мақтанышымыз, рахметіміз өте сондай деңгейге көтерілді. Жалпы осы біздің барып келген барлық біздің сол нелер біздің елбасымыздың арқасы деп ойлаймын. Және де сол елбасыға рахмет айтқым келеді біздің осындай барып келгенімізге. Және де экспо көрмесінде енді қатын оған соншалықты енді тағы бір рет барып бүкіл 150-ден астам әлем елдерді аралап соларды қарағым келеді. Және де көптеген экспоның несі жалпы шардың ішінде нақты қазақи оюлармен, қазақи стильде домбыраның неше түрлі күйлерімен әдемілеп тұрып жасаған. Және де шетелдіктерде менің ойымша олардың көңілінен шықты деп мен өз басым ойлап отырмын. Маша, какие ты эмоции испытала? Очень положительные, узнала очень много нового. Пообщалась с новыми ребятами, завела новые знакомства. Сейчас мы с ними очень хорошо общаемся, не забываем друг о друге. Конечно же, на экспо очень интересно, потому что ты даже не успеешь за такой промежуток времени обойти все, потому что там много удивительных мест, которые хочешь обойти еще раз и еще раз, потому что это незабываемые передать словами, да? Да. Замечательно. Сюзбе на это в жидкозуму не вместе, давай. Не пером, как говорится, описать, не словом сказать. Ну что ж, уважаемые телезрители, сейчас в эфире Иртыстана гороскоп, астрологический прогноз на сегодня, после чего мы продолжим эфир.
Уважаемые телезрители, к нам в студию есть телефонный звонок. Хотелось бы принять его. Доброе утро. Кайрл Тан. Кайрл Тан, саламат сызыма. Саламат сыз. Саламат сыз. Мен Лебяжа ауданынан, Чорлын ауылынан телефон шалыптым. Есімім Баймурдин Жанболат. Самалдың папасымын. На Назарбаев зияткерлік мектебіне үлкен алғысын білдіргім келеді. Осындай шараға ат салысып, көмек жасап, соны ұйымдастырушыларға. Содан кейін мына Светлана Төлегеніне өзіне арнайы рахметімді айтам, осы балаларды сонда қолдап апарып, осындай не көрсетіп, балалар эксподан өте үлкен әсерде болды. Мына банк, халық банка үлкен рахметті айтқым келеді. Балаларда әсер өте жоғары, көргенді көріп, өте мәз болып келді. Рахмет сізге. Рахмет, рахмет, өзіңізге де рахмет. Лебяжа ауданынан, иә? Ақу ауданындағы барлық көрермендерімізге, дәл қазір Ертіс таңы бағдарламасын қарап отырған көрермендерімізге қайырлы таң дейміз, күндеріңізге сәттілік тілейміз. Ну и от наших гостей мы хотели бы услышать утреннее пожелание, буквально вкратце, пожалуйста. Енді ертең журналистер күні, сондықтан барша журналистерді шын жүректен құттықтаймын. Рахмет. Және бүгінгі барлық көрермендерге сіздердің күндеріңіз сәтті өтсін. Біріншіден қайырлы таң, күндеріңіз сәтті өтіп, барлығы жақсы өтсін. Хотелось бы всем пожелать прекрасного утра и хорошего дня, а также хотела бы поздравить всех журналистов с таким прекрасным праздником. Хочу, чтобы вы никогда не останавливались на достигнутом, а только шли вперед и вперед. Ой, рахмет. Спасибо, Маша. Барлық павлодарлыққа қайырлы таң. Сіздерге күндеріңіз сәтті де жемісті өтуін тілеймін. Және де сіздерді келе жатқан мерекелеріңізбен құттықтаймын. Тас енді мен айта кетерім, бүкіл павлодарлықтар, бүкіл қазақ қауымына, біз қазақстандықтарға тілейтін бас амандық болсын. Осындай сәтті, қызықты күндеріміз көп болсын. Осы біздің бүлдіршін балапандарымыз әрдайым осы қуанышта болып, осы балаларға жағдай жасауға нәсіп етсін. Енді біздің мына журналист әріптестеріміз ғой, енді бір салада жүргеннен кейін барымыз мұғалім болсақ та, журналист болсақ та, сіздерді кәсіби мерекелеріңізбен құттықтаймыз. Шығармашылық табыс тілейміз. Осындай бағдарламаңыз көп болып, осы отбасыларыңызда да бас аманды, ол енді ең бірінші отбасы ол негізгі не ғой. Отбасы жақсы болса, жұмыста да бәрі жақсы болсын. Сондықтан барша қазақстандыққа тек қана жақсылық тілеймін. Отанымыз тиш болсын. Уважаемые телезрители, на этом наша программа подошла к своему завершению. Мы еще раз желаем всем доброго утра, поздравляем наших коллег с наступающим праздником и, конечно же, говорим всем удачного дня. Я күндеріңіз сәттілікпен жалғаса берсін. Бүгінгі өнерлі өрендерімізге, еліміздің болашағына, студиямызға арнайы келіп сұхбат берген үшін алғысымызды білдіреміз. Әр таңда Ертіс таңын қарап көріп жүріңіздер.